Жалпы пандемия жарияланғалы коронавирус инфекциясы 4798 қызылордалықтан анықталса, өткен тәулікте тағы 35 адамның ауру жұқтырғаны белгілі болды. Оның ішінде Қызылорда қаласынан 24 жағдай, Жаңақорған ауданынан 5, Қармақшы және Шиелден 2 жағдайдан, сондай-ақ Сырдария, Жалағаш аудандарынан бір-бір деректен тіркелді. Айта кетейік, анықталған 35 жағдайдың 28-і індеттің жаңа ошағы ретінде танылған. Арал ауданында эпидемиологиялық ахуал жіті бақылауда. Сақтық шаралары пысықталып, күніне 180-200 адам вакцина қабылдап жатыр. Жуырда жеткізілген 900 доза таусылуға таяды, толық егерілсе тағы да сұраныс берілмек. Сала мамандары осылай вакцинациялау жұмыстарын нәтижелі түйіндеуді жоспарлап отыр. Айдынды өлкедегі сақтық шараларын әріптесім Елдас Әбділда бағамдап қайтты. Арал ауданында жыл басынан бері 60 адам қауіпті вирустың құрығына іліккен. Қазір провизорлық стационарда 5 науқас ем қабылдап жатыр. Ал үй карантиніне 32 адам оқшауланды. Бүгінге дейін 23 тұрғын індеттен айығып шыққан. Алаңдатарлығы биыл дертті болғандардың 18-і мектеп оқушылары. Олар инфекцияның симптомсыз түріне шалдыққан. Сондықтан жағдайлары қалыпты дейді мамандар. Қазір ауданда жаппай вакцинациялау жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Аудан бойынша бір егу пункті ашылып, оған 4 дәрігер, 6 аяжан, 2 тіркеуші қамтылық медициналық көмекті халыққа көрсетіп жатырмыз. 600-дің үстінде жақын адам екпе қабылдау болды аудан бойынша. Енді келген вакцинаның санына байланысты, өткені бірінші келгенде 210 ғана доза келді бізге, оның бірінші, екінші турын толық аяқтадық. Вирусқа қарсы егу шарасына құқық қорғау, білім, медицина қызметкерлері және жеке кәсіпкерлікпен айналысатын тұлғалар белсене қатысуда. Айдынды өлкеде сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлер де айрықша жауапкершілік танытып отыр. Бұл аудан әкімінің тікелей қадағалауындағы іс. Себебі жұртшылыққа қауіпсіздікті дәріптеу үшін әуелі мемлекеттік қызметкерлер өздері үлгі көрсетуі керек. Осылай пайым білдірген аудан әкімі Мұхтар Оразбаев өзі де вакцина салдырды. Шыны керек, әлі де көп көкейінде вакцинацияға деген жұрттың күмәнді ойы бар рас. Дегенмен әлемді бір табаға салып қуырған осы індеттен құтылудың жалғыз жолы екпе салдыру екенін әлем ғалымдары дабыл қағып айтуда. Осы ретте құр сөзден гөрі іспен дәлелденген жөн ғой. Бүгін алғашқылардың бірі болып Арал ауданының әкімі Мұхтар Әуесұлы жаңа ғана екпе салдырды. Қазір әкімді күтіп пікірін білейік. Жалпы әсері қалай болды екен жұртшылыққа айтарғандай екен. Мұхтар Әуесұлы, енді бүгін алғашқылардың бірі болып екпе салдырдыңыз ғой. Жалпы осы ретте жұртшылыққа айтарыңыз қандай? Біріншіден, бұл екпенің ешқандай қиындығы жоқ. Адамның организміне әсері де жоқ. Сондықтан біріншіден сақтық. Ең бірінші бастысы адамның өзінің денсаулығының сақтығы. Екінші семьяның сақтығы. Үшінші қоршаған орта айналамыздың амандығы. Әрбір азамат осылай екпені салдырып, ең бастысы осы мына індеттің алдын алуға барлығымызды ат салысуға шақырамын. Айдынды өлкенің елді мекендері шалғайда орналасқан. Вакцина салдыру үшін тұрғындар аудан орталығына келуі қажет. Бұл талап жұртшылықтың бәріне оңайға соқпайтыны белгілі. Сондықтан енді жақын ауылдарда екпе жұмыстарын бір жерде жүргізу жоспарлануда. Егер де біз барлық талаптарды сақтай отырып, сол шалғай елді мекендерді бір елді мекенге шоғырландыру керек болып жатса, онда бұл мәселені де ұйымдастырамыз. Мысалы, Сыр бағытында елді мекендерді Аманөткелдегі амбулаторияға ұйымдастырып, арнайы осы екпе егуге мамандарды алып, сол жерде бір екі күн жасауымызға болады. Тек оларды тасымалдайтын біздің жаңағы холодильниктеріміз, контейнерлеріміз жеткілікті болса, бұнда ұйымдастырамыз. Дер кезінде екпе салдырумен қатар көпшілік орындарда талап сақталуы маңызды. Бір сөзбен жауапкершілікті қоғам болып сезінгенде ғана індет іргеден кетпек. Алайда әлі де немқұрайлық басым. Аудан бойынша жыл басынан бері 27 тұлғаға санитарлық талаптарды сақтамаған үшін айыппұл салынған. Мамандар кәсіпкерлік нысандарға үздіксіз түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Маскіні тастамайсыздар, келген адамдарды соны талап ету керек. Антисептик тұру керек. Сосын мына жақта ойын залы жабылды ма? Жабылды. Иә, оны ашпау керек ойын залына. Тыйым салу 8-ші қаулының талабында ол да бар. Орталық алаңдарда, қала көшелерінде, демалыс орындарда, тамақтану орындарында, дүкендер мен супермаркеттерде, адам көп шоғырланған орындарда бетпердесіз жүрмеулеріңізді өтінеміз.
Осылайша айдынды өлкеде сақтық шаралары мейлінше насихатталып жатыр. Аудан көлемінде орналасқан 12 дәріханада халық көп тұтынатын дәрі-дәрмектердің қоры жеткілікті. Жаман айтпай жақсы жоқ, ең пессимистік сценарийге де дайындық жұмыстары пысықталуда. Бүгінгі күнге жұқпалы аурулар бөлімшесінде 25 орын, аудандық жүйке аурулар бөлімшесінде 100 орын төсек қоры қазір дайын. Бұған қоса Жақсылыш кентінде дәрігерлік амбулаториясынан 25 орын, Сексеуіл кентіне ауылдық ауруханасынан қосымша 25 орын, барлығы 175 төсек орын қоры қазір ауданда жасақталып отыр. Коронавирус инфекциясы жер жүзін ұршықша ергеніне 2 жылдан ауып барады. Әуелгіде аса елемедік, толқыны төпеп соққанда кірпіше жиырылдық. Қазір бәрі қалыпты жағдайдай жайбарақатпыз. Тіпті қауіпті кеселге бойымызда, ойымызда үйреніп кеткендей. Бірақ біздің еркінсігеніміз жауға жалаң шыққанмен бір. Осы қаперде болса шуақты күнге жетеріміз анық. Елдес Әбділда, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.